Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, жетісу телеарнасының эфирінде елделең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаменттің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Упиев. Бүгін көретіндеріңіз. Жаңа қызмет түрі жақсы нәтиже көрсетуде. Жаяу патрульдеу нәтижесінде Талдықорғанда қылмыстар мен құқық бұзушылықтар азайды. 30 жастағы ер адам 7 жасар қызды ұрлады және оған зорлық көрсетті деген күдікке ілінді. Басты талап сақтық шаралары, әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері қаруларды сақтау орындарын тұрақты бақылауда ұстайды. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында қылмыстар мен құқық бұзушылықтар саны әлдеқайда азайды. Оның басты себебі полиция қызметіне енгізілген жаңалық жаяу патрульдеу. Жаңа қызметтің бұдан өзге де жақсы тұстары көп. Биылғы 14-ші ақпанда Талдықорған қаласында тәртіп сақшыларының қызмет атқаруының жаңа форматы жаяу патрульдеу енгізілген болатын. Ол үшін жаңа бағыттар жасалды. Енді тәртіп сақшыларының жаяу патрулі қаланың негізгі көшелерін ғана емес, барлық көшелермен қатар аулаларды да қамтитын болады. Жаяу патрульдер барлық қажетті жарақтар мен оның ішінде айналадағы оқиғаны жазып отыратын бейне жоттандырмен де қамтамасыз етілген. Жаяу патрульдеу форматы енгізілгелі Талдықорғандағы қоғамдық орындар мен қала көшелерінде орын алатын қылмыстар мен құқық бұзушылықтар саны әлдеқайда төмендеді. Сонымен қатар өзгенің мүлкін қолды қылу, пәтер ұрлығы, қалта ұрлығы, ұялы телефондарды жымқыру, бұзақылық, тонау және қарақшылық сияқты қылмыстар саны азайған. Жаяу патрульдеу арқасында әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтау мен олардың алдын алу көрсеткіштері де жақсарған. Талдықорған қаласы бойынша 150 патруль бағыты жасалып, қазіргі уақытта 60 бағыт 180 қызметкермен жабылды. Қызметкерлер патруль бағытта жүру барысында уже 172 хаттама толтырылып, әкімшілік хаттама толтырып, 20 шақты адам мет атқырғыша жабылды. Жаяу патруль жүру барысында қылмыс жүргенше 1-ші қаңтардан 13-ші ақпанға дейін 154 қылмыс тіркелсе, 14-ші ақпаннан 10-ші наурызға дейін 69 қылмыс тіркелді. Қылмыстың саны 2 есе азайып, сонда нәтиже беріп отыр. Қалта ұрлығы, осы қылмыстарды ашу және оның алдын алу мәселесі тәртіп сақшыларының күн тәртібінен ешқашан алынған емес. Тұрғындардың өз мүлкіне мұқият болуы да ескертілуде. Өз кезегінде тәртіп сақшылары тұрғындарды өз заттарына, оның ішінде әмияндары мен қаржыларына өте мұқият болуға шақырады. Өйткені көп жағдайда қолды болатын да сол заттар. Жыл басынан бері қоғамдық орындарда, автобустарда, ірі сауда орындарында өзгенің затын үптеп кетуді кәсіп қылған 10 шақты күдікті ұсталды. Қасындағысының қалтасына қол салғандарды ұстау үшін полицейлер арнайы іс-шара өткізді. Қарапайым киінген жедел уәкілдер ұрлыққа қарсы күрес тәсілінің тиімділігін дәлелдеді. Ауырып емізгенше ауырмайтын жол ізде деген ақылды басшылық қалған полицейлер қалта ұрлығының алдын алу бойынша халық арасында түсіндіру жұмыстарын кеңінен жүргізуде. Пәтер және қалта ұрлығын болдырмау, алаяқтарға алданбау үшін тиімді кеңестер жазылған арнайы жадынамалар, брошюралар таратылып, қоғамдық орындардағы экрандарда әлеуметтік бейнероликтер көрсетілуде. Қазір кезде Алматы облысында биыл 2020 жылы 8 қалта ұрлығы орын алды. Енді оны бұрынғы жылмен салыстырған кезде өткен жылы 38 қылмыс орын алған болатын. Қазіргі кезде осы қалта ұрлық бойынша мысалы бүгін үгіт-насихаттау жұмыстар жүргізілді сауда үйлерінде және де қоғамдық автокөліктерде. Ол дегеніміз өздерінің заттарын, ұялы телефондарын қараусыз қалдырмау, сыртқы қалтаға салмау, сол сияқты қылмыстың алдын алу профилактикалық іс-шаралар өтті. Осы сәтті пайдаланып отырып, Алматы облысының тұрғындары сіздерден мына қалта ұрлығын алдын алу, болдырмау мақсатында өздеріңіздің қымбаттық заттарыңызды, ұялы телефондарыңызды сыртқы қалталарыңызға салмау абзал болады. Қолыңмен істегенді мойныңмен көтеру міндет. Өзінің ағашысына жиендік жасап, оның автокөлігін айдап кеткен азаматты тәртіп сақшылары алысқа ұзатпады. Ішімдік ішіп жаза басқан күдікті енді әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Бірнеше сағат ішінде патрульдік полиция қызметкерлері темір тұлпарды тізгіндеген күдіктіні ұстады. Ауладағы көлігінің орны сипап қалған тұрғын полицияға арызданған. Ішімдікке сылқия тойып алған жиені көлікті кілтсіз ашып, белгісіз бағытта кетіп қалғаны белгілі болды. Арақтың арбауына түскен жігіт бұған дейін қылмыс жасамағанын, қалай қателікке бой ұрғанын айтып берді. Өзім үйге келген нағашым үйіне келдім.
Ақбалық, ақбалық, қармағымды қаппалық. Табиғат қорғау полицейлері табиғи байлыққа қол сұғып, заңсыз балық аулаған екі азаматты қорықтады. Оқиға Ұйғыр ауданында орын алған. Полицейлер өзге де мүдделі органдармен бірлескен арнайы шара барысында Еңбекші Қазақ ауданының Нұрлы ауылының маңында теміржол өткелінде 28 және 29 жастағы Ұйғыр ауданының екі тұрғынын ұстаған. Ұстағандарға заңсыз балық аулау мен айналысы деген айып тағылды. Күдіктілер мінген автокөліктен 32 дана амур ақмарқасы, 24 дана көксерке, 6 дана жыланбас балық, 30 сазан, 44 табан балық, резеңке қайық пен 2 қап тыйым салынған ау табылды. Қылмыс құралы деп табылған көлік сот шешімі шыққанға дейін арнайы сұраққа тоғытылды. Күдіктілердің ақпаратына сәйкес олар балықты Іле өзенінің Ұйғыр ауданындағы Қаракүлдек учаскесінде аулаған. Аталған дерек бойынша қолданыстағы қылмыстық кодекстің 335-ші бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Тәртіп сақшылары аң және балық аулау заңнамасының талаптарын қатаң сақтауға және тиісті құжаттарды бірге алып жүруге шақырады. Бұл факт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 335-ші бап 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай реестріне тіркелді. Ұсталған құқық бұзушылар қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Іздесі жоғалған 7 жасар қыз туралы хабар бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде қызыл талқыға түсті. Талғар ауданының Талдыбұлақ ауылында болған оқиға ешкімді бейжай қалдырмады. Жедел іздестіру шаралары барысында жоғалған қызды 30 жастағы ер адамның қасынан жертөлелердің бірінен тапты. Полицейлер күдіктіні оқиға орнында құрықтады. Оған жас баланы ұрлады және зорлық көрсетті деген айып тағылды. Сотқа дейінгі тергеу кезінде оқиғаның мән-жайы анықталатын болады. Сол жерде сондай-ақ 1990 жылы туылған күдікті ер адам ұсталды. Бұл факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 120-ші бабы 4-ші бөлігі бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті қамауға алынды. Барлық қажетті сараптамалар тағайындалды. Талғар қаласында болған оқиға әлеуметтік желіде тез тарады. 17 жасар бойжеткен көпірден секіріп өмірімен қош айтысты. Қайғылы оқиғаның себебін тәртіп сақшылары анықтайтын болады. Қайғылы оқиға тапа-тал түсте әрі 10 шақты адамның көз алдында болса да, марқұмға ешкім қол ұшын созып үлгермеген. Биіктіктен құлаған қыз тіл тартпай кеткен. Оқиға бойынша іс қозғаған полицейлер қайғылы жайт бойынша бірнеше нұсқаны қарастыруда. Оның ішінде өз-өзіне қол салу мен достарымен сөзге келу де бар. Тәртіп сақшылары мектептерде, колледждер мен жоғарғы оқу орнында кездесулер өткізіп, алдын алу жұмыстарын жүргізуде. Кездесудің басты мақсаты білім алушылардың қауіпсіздігі, оларды өзгелерден қорғау. Осындай кездесулердің бірі Талдықорғандағы мектептердің бірінде ұйымдастырылды. Ювеналдық полицейлердің баяндамасын оқушылар асқан ыждахаттылықпен тыңдады. Өйткені олар былтыр өздері сияқты 28 оқушының 70 қылмыс жасағанын айтты. Оның ішінде өзге ауданнан Талдықорғанға келген 2 жасөспірім де бар. Жасөспірімдердің қолымен пәтер ұрлықтары ғана емес, сонымен қатар 38 ауыр қылмыс та жасалған. Кәмелетке толмағандар тек қылмыс жасамайды, олар қылмыстың құрбаны да болатынын ескеру қажет. 2019 жылы жасөспірімдерге қарсы 24 қылмыс жасалған. Оның қатарында оларға зорлық-зомбылық көрсету деректері де бар. Жедел алдын алу шарасының басты мақсаты жасөспірімдердің арасындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу, олардың жыныстық тиіспеушілігіне қол сұғушылықты болдырмау, қоғамға қарсы іс-әрекеттерді тартудың жолын кесу, сондай-ақ бейтаныс адамдар мен қауіпсіз жүріс-тұрыс қағидаларын оқыту болып табылады. Арнайы шара 11-15 наурыз аралығында өтеді. Мектептерде өтетін шараларға жергілікті әкімдіктер, Нұр Отан партиясы, ата-аналар мен волонтерлар атсалысады. Кәмелеттік жасқа толмағандарға қарсы жасалатын қылмыстарды болдырмау мақсатында олармен түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Сонымен қатар білім беру мекемелеріндегі қауіпсіздікті күшейту шаралары қабылдануда.
бейне бақылау жүйелері зерделеніп, бөгде адамдарын мектеп және балабақша аумағында еркін кіруін шектеу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Атап айтсақ, ағымдағы жылдың 2 ай қорытындысына сай кәмелеттік жасқа толмағандар мен облыс аумағында 21 қылмыс орын алған. Былтырғы жылмен салыстырғанда 25%-ға төмендеуде. Тәртіп сақшыларының темір тұлпарын қаққан жүк көлігі туралы бейне жазба осы аптада әлеуметтік желіде кең тарады. Оқиға өзге көліктердің бейне тіркегішіне түскен. Болған жайт Алматы Көкпе-Көктал автожолында орын алған анықталды. Тергеу барысында оқиғаға кінәлі жол жүру ережесін өрескел бұзған автокөлік екені анықталды. Көлігіне жалған номер таққан жүргізушіні тоқтатуға әрекет ету барысында тәртіп сақшыларының темір тұлпары жүк көлігімен соқтығысқан. Дерек бойынша анықтау шаралары жалғасуда. Автожолдардағы әкімшілік құқық бұзушылықтарын алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары қауіпсіз жол жедел алдын алу іс-шарасын өткізуде. Жол жүру ережесін қатаң сақтау қажеттілігі туралы жүргізушілерге тағы бір мәрте ескертілді. Сондай-ақ полицейлер жаяу жүргінші тарапынан да құқық бұзушылықтардың орын алатынын ұмытпайды. Арнайы шара барысында еріктілер жүргізушілерге жол жүру ережелері жазылған парақшаларды таратып, оларды бұзбау қажеттілігі туралы айтты. Өйткені қара жол қателіктерді кешірмейтіні белгілі. Жолдағы тәртіп тұрғындардың қауіпсіздігі. Жол ережесін сақтамаған жүргізушілер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Елді мекендердегі елеулі проблемалардың бірі көліктердің тұрақ мәселесі. Ол да полицейлердің назарынан тыс қалмады. Жаяу жүргіншілердің де жол ережесін өрескел бұзатын кездері көп кездеседі. Осы мақсатта тәртіп сақшылары жаяу жүргінші жедел алдын алу іс-шарасын жүргізуде. Мемлекет басшысының жолдауында 2020 жыл волонтерлар жылы деп белгіленді. Бүгін біз облыстық жастар саясаты басқармасымен бірлесіп, волонтер жастарын қатысуымен жол қауіпсіздігіне арналған іс-шара өткізіп жатырмыз. Шараның мақсаты жол көлік апаттарын алдын алу. Жүргізушілерге жол қауіпсіздігі туралы тағы бір мәрте ескерту. Парақшаларда жол ережелері мен қауіпсіздік шаралары жазылған. Парақшаларды жүргізушілерге оның ішінде жолаушылар тасымалдаумен айналысатын қоғамдық көлік иелеріне тараттық. Облыс тұрғындарын жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерді жол жүру ережелерін қатаң сақтауға, қауіпсіздік шараларын естен шығармауға шақырамыз. Мылтық көрсем төрлерден іліп қойған менің мазам кетеді күдікті ойдан. Заман өзгерді, қазір заң қатал. Бүгінде қаруды төрде іліп сақтамайтыны да анық. Оны қолдану мен сақтау тәртібі де қатал. Тәртіп сақшылары оны тұрақты бақылауда ұстайды. Қарудың амандығын қамтамасыз ету үшін арнайы сейфтің болуы аздық етеді. Ол міндетті түрде қару иесіне хабар беретін дабыл жүйесімен қамтамасыз етілуі тиіс. Полицейлердің ақпараты бойынша қарулардың да қолды болатын деректері де кездеседі. Пәтерге ұрлыққа түскендер сейфтегі мылтықты алып кететін анық. Осындай қылмыстарды болдырмау мақсатында тәртіп сақшылары қару иелеріне қару сатылатын үй-жайға заманауи күзет шараларын қабылдауға міндеттейді. Ол сейф ашылған жағдайда иесінің телефонына хабар беру жүйесі мен есік-терезе ашылғанда қосылатын дабыл жүйесі. Сонымен қатар қару иелері заңнама талаптарын қатаң сақтап, рұқсаттар мен лицензия мерзімін және мекенжайының өзгеруін полицейлерге хабарлап отыруы тиіс. Ешқандай нарушение жоқ. Бәрі заңға сәйкес. Дабыл белгісі істеп тұр. Бейне бақылау істеп тұр. Датчик движениесі де істеп тұр. Назар аударыңыздар. Іздеу жариялаймыз. Алматы облысының полициясы туған туыстарының арызы бойынша із-түзсіз жоғалған Зәңгібекова Айнұр Мәдиқызына іздеу жариялайды. Айнұр Зәңгібекова 1980 жылы туған. Кімде-кім суретте көрсетілген азаматшаның мекенжайы туралы ақпарат білсе, жергілікті полицияға немесе 102 номері бойынша хабарласуларыңызды сұраймыз. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.